Hello students, how are you? Сәлеметсіңдер ме оқушылар, қалдарың қалай? Бүгін біз сіздермен 4-ші сыныпқа арналған People's Book кітабының 58-59 беттеріндегі тапсырмаларды орындайтын боламыз. My favorite community helper. Exercise number 20. Listen and read, then answer. Тыңда, оқы, одан кейін сұрақтарға жауап бер. Miss Taylor is our school bus driver and she is my favorite community helper because she is the friendliest person I know. Miss Taylor біздің мектеп автобусының жүргізушісі. Және ол менің сүйікті қоғамдық көмекшім. Өйткені ол мен білетін ең мейірімді адам. She always has the biggest smile on her face. Оның жүзінен үнемі күлкі кетпейді дейді. Miss Taylor is a very busy woman. Miss Taylor қолы өте босамайтын адам. She gets up early every day to clean the school bus and check the tires. Ол күн сайын ерте тұрады, одан кейін мектеп автобусын тазалайды. Және дөңгелектерін тексереді. Then she has to go around town and pick us up for school from 6 different bus stops. Содан кейін ол қаланы аралап, 6 түрлі аялдамадан оқушыларды мектепке алып келеді. She always plays music for us on our way to school. Ол бізге мектепке барар жолда үнемі өлең айтып береді дейді. Her favorite singer is Taylor Swift. Оның сүйікті әншісі Taylor Swift. Miss Taylor loves music and in her free time she is a DJ at the local radio station. Miss Taylor музыканы жақсы көреді. Және бос уақытында жергілікті радиостанцияда DJ болады. She calls herself DJ Toll. Ол өзін DJ Toll деп атайды. She also loves singing and she is the lead singer in an all-girls band. Ол сондай-ақ ән айтқанды жақсы көреді. Ол барлық қыздар тобының әншісі. With her friendly smile and her love of music, Miss Taylor is the best bus driver I know. I like her a lot. Оның күлімсіреуі және де музыкаға деген сүйіспеншілігі Miss Taylor мен білетін ең жақсы автобус жүргізушісі. Және мен оны жақсы көремін дейді. Төменде тұрған сұрақтарға жауап береміз. Бірінші сұрақ: What's Miss Taylor's job? Miss Taylor'дың жұмысы қандай? Miss Taylor is a school bus driver. Miss Taylor мектеп автобусының жүргізушісі. Екінші сұрақ: What does she do before she starts work? Ол жұмысқа кіріспес бұрын не істейді? Miss Taylor cleans the school bus and checks the tires before starting work. Miss Taylor жұмыс бастамас бұрын мектеп автобусын тазалап, одан кейін дөңгелектерін тексереді. Үшінші сұрақ: Who is her favorite singer? Оның сүйікті әншісі кім? Her favorite singer is Taylor Swift. Оның сүйікті әншісі Taylor Swift. Төртінші сұрақ: What does she do in her free time? Ол бос уақытында не істейді? Miss Taylor loves music and in her free time she is a DJ at the local radio station. Miss Taylor музыканы жақсы көреді. Және бос уақытында жергілікті радиостанцияда DJ қызметін атқарады. Exercise number 21. Read and choose. Оқы және таңда. Miss Успанова is a school bus driver. She takes us to school. Miss Успанова мектеп автобусының жүргізушісі. Ол бізді мектепке апарады. Бірінші сөйлемде біз us дегенді алдық. Екінші сөйлем: I think the tire is flat. We need to change it. Менің ойымша дөңгелектер жарылған. Біз оны ауыстыруымыз қажет. Екінші сөйлемде it қолданылған. Үшінші сөйлем: Postmen deliver letters. They keep them in the bags. Почташылар хаттарды жеткізеді. Оларды сөмкелерінде сақтайды. Үшінші сөйлемде them таңдадық. Төртінші сөйлем: The camera is on the table. Can you bring it to me? Камера столдың үстінде. Сіз оны маған алып келе аласыз ба? Төртінші сөйлемде it қолданылған. Бесінші сөйлем: The nurse is coming. Tell her what's wrong. Медбике келе жатыр, оған не болғанын айтыңыз. Бесінші сөйлемде her қолданылған.
Келесі, talk with your friends, then write about your favorite community helper. Достарыңызбен сөйлесіңіз. Содан кейін қоғам көмекшісі туралы жазыңыз. Mistiana is our hospital nurse and is my favorite community helper because she always looks after the people when they are sick. Mistiana is the best nurse I know. Mistiana біздің аурухананың медбикесі және менің сүйікті қоғамдық көмекшім. Өйткені ол әрқашан адамдарға ауырған кезде қарайды. Mistiana мен білетін ең жақсы мейірбике. Exercise number 22. Let's sing. Өлең айтайық. Мен сіздерге қазір музыка түрінде айтылғанын тыңдатқызамын. Одан кейін өлеңді аударамыз. Architects and artists sharing their ideas. Doctors, nurses, teachers working hard at their careers. Photographers, musicians, we need their talents too. Computer programmers always think of something new. Working for a living, doing our jobs every day, helping our community in our own special way. Сәулетшілер мен суретшілер өз идеяларымен бөліседі. Дәрігерлер, медбикелер, мұғалімдер өз мансабында аянбай еңбек етуде. Фотографтар, музыканттар, олардың да бізге таланты қажет. Компьютерлік бағдарламашылар әрқашан жаңа ойларды ойламыз. Күн көру үшін жұмыс істеп, күнделікті жұмысымызды істеп, біздің қоғамдастыққа ерекше жолмен көмектесеміз. Енді тапсырманы орындаймыз. For which of the jobs in the song do you need to wear a uniform? Бұл сұрақтарға жоғарыда айтылған өлеңге қарап жауап береміз. Бірінші сұрақ бойынша қай маман иелерінде өздерінің формасы болады? Бірінші сұрақ жауабы Doctors, nurses, teachers need to wear a uniform. Дәрігерлер, мұғалімдер және де медбикелер бірыңғай форма кию қажет. Екінші сұрақ For which of the jobs in the song do you need to work inside, outside, both inside and outside? Қай маман иесі іште жұмыс жасайды, сыртта немесе іште де сыртта да жұмыс жасайды? Жауабы Teachers work inside, photographers work both inside and outside. Мұғалімдер іште жұмыс жасайды, яғни зданияның ішінде. Ал фотографтар сыртта да іште де жұмыс жасай береді. Үшінші сұрақ For which of the jobs in the song do you need to work with other people? Қай мамандық иесі басқа адамдармен жұмыс жасайды? Жауабы All professions work with people. Барлық мамандықтар адамдармен жұмыс жасайды. Төртінші сұрақ кім жалғыз жұмыс жасайды? Computer programmer work alone. Компьютер бағдарламашысы жалғыз өзі жұмыс жасайды. Exercise number 23. Thinking aloud. Read and find the best job for the children below. Төмендегі балаларға арналған ең жақсы жұмысты оқып табыңыз дейді. Біріншісі, Жания. I like working with numbers. I'm good at skins and match. I love surfing the net. Жания, маған сандармен жұмыс жасаған ұнайды. Мен ғылым мен математиканы ұнатамын. Мен желіде серфинг жасағанды ұнатамын. Екінші, Билли. I like painting and taking photos. I love traveling. Мен сурет салғанды және де суретке түсіргенді ұнатамын. Мен саяхаттауды жақсы көремін. Үшінші, Тина. I'm good at things. I like fixing things. I want to have a fast car one day. Мен ғылым жағынан жақсымын. Мен заттарды жөндегенді жақсы көремін. Мен бір күні жылдам көлік алғым келеді. Берік. I don't mind traveling. I like learning languages. I like meeting people too. In my free time, I love reading magazines and watching TV shows. Берік. Мен саяхаттауға қарсы емеспін. Маған тілдерді үйрену ұнайды. Мен де адамдармен кездескенді ұнатамын. Мен бос уақытымда журналдарды оқығанды және де телешоуларды көргенді ұнатамын. I think Jania can be a math teacher when she grows up because she like working with numbers. Менің ойымша, Жания есейгенде математика пәнінің мұғалімі бола алады. Өйткені ол сандармен жұмыс істеуді ұнатады.
Екінші, I think Billy can be a photographer when he grows up because he like taking photos. Менің ойымша, Билли өскенде фотограф бола алады. Өйткені ол суретке түсіруді ұнатады. I think Tina can be a scientist when she grows up because she like fixing things. Менің ойымша, Тина өскенде ғалым бола алады. Өйткені ол жөндеуді ұнатады. I think Берік can be a translator when he grows up because he like learning languages. Менің ойымша, Берік тіл үйренуді ұнататындықтан өскенде аудармашы бола алады.